Наурыз айының 31-і, яғни осы жексенбі, Украина халқының мемлекет басшысын сайлайтын күні. Киевтегі көңіл күй қазір орнықты болғанымен сарапшылар халықтық толқулар мен көтеріліс болуы мүмкін екендігін жоққа шығармайды. Украинадағы әріптесіміз Аида Қыдырба елдегі соңғы ақпаратпен бөліседі. Украинадағы әртүрлі әлеуметтік зерттеулер 39 кандидаттың ішінде 3 адамның көш бастап тұрғанын көрсетеді. Оның бірі елдегі үлкен саяси көш Юлия Тимошенко, және керісінше саясатта мүлдем тәжірибесі жоқ актер шоумен Владимир Зеленский. Сонымен қатар Петр Порошенко да бәйгеде бақ сынайды. Украинаның танымал журналисті Дмитрий Гордон саяси шиеленіс арта түседі деп қауіптенеді. Дегенмен заң бұзушылықтар орын алған жағдайда украин журналистері оны ашық және жылдам жариялауға дайын екендерін айтады. Борьба будет очень напряженная, обусловленная. Президенттікке үміткерлер арасындағы бәйге өте тартысты болады. Әлбетте заң бұзушылықтарға да орын берілетіні сөзсіз. Дегенмен біз бар күшімізді фальсификациямен күресуге жұмсаймыз. Халықаралық саяси құқықтық саланың тәуелсіз сарапшысы Андрей Бузаров президенттік сайлаудың екінші туры болады деп ой түйеді. Ең қызығы екінші кезеңге кім өтпек. Осы аптаның басты жұмбағы осы. Если же во второй тур выйдет Тимошенко, например, с Порошенко. Екінші турға Тимошенко мен Порошенко өтетін болса, алпауыт күштердің қақтығысы күшейіп, елде саяси дағдарыс орнануы мүмкін. Өйткені екеуінің де саясаттағы салмағы ауыр және мүмкіндіктері мол. Егер екінші турға Порошенко мен Зеленский өтсе, қазіргі президенттің жеңіске мүмкіндігі артады. Өйткені Зеленскийді жақтайтын жастардың саяси белсенділігі төмен. Украинаның орталық сайлау комиссиясы толыққанды әзірліктерін мәлімдейді. Сонымен қатар биылғы жаңалық бюллетеннің қауіпсіздігі өте жоғары, құнды қағаз ақшаның деңгейімен де бірдей. Я могу отметить, что эти бюллетени повышенной степени безопасности. 2014 жылғы президенттік сайлаумен салыстырғанда биылғы бюллетеннің сапасы өте жоғары. Қауіпсіздіктің түрлі 10 деңгейі бар. Онда қолданылған бояулардың Украина ғана емес, әлемде баламасы жоқ. Орталық сайлау комиссиясы тәулік бойы жұмыс істейді. Сонымен қатар назарларыңызға Украинада жүргізілген әлеуметтік сауалнамаға аударамыз. Ну, во-первых, хотим, чтобы был мир. Тыныштықтың орнағанын қалаймыз, дамысақ дейміз. Ну, с миром я соглашусь. Тыныштық біз үшін ең басты мәселе. Этот выбор, ну, он решающий. Сайлаудан көп нәрсе күтеміз. Әрине, үмітпен күдік жоқ емес. 83-тегі апамнан бастап 20 жастағы ұл қызым дауыс береміз деп ниеттеніп отырмыз. Украина халқының сайлауға әзірлігі жоғары. Лучше бы, если бы у нас поднялась бы экономика и работа. Экономикамыз көтеріліп, шығыстағы соғыстың тоқтағанын тілейміз. Ең бастысы сол. Осы жексенбі, яғни 31 наурыз күні Украинадағы президенттік сайлау науқанын меншікті тілшілер де жіті бақылайтын болады. Біз ақпаратты жылдам және жан жақты жеткізуге тырысамыз. Аида Қыдырбай, Сергей Качанов, Хабар 24, Украинадан.